Шахтин қаласында да үйлер суып кеткен, кей пәтерлерде температура 12 градустан аспай тұр. Тоңған тұрғындар жылу энергия орталығы толы қуатында жұмыс істемей тұр дейді. Бірақ мамандар жылу қалыпты жағдайда беріліп жатыр деп мәлімдеді. Стратегиялық нысанды жөндеуге биылдың өзінде 1,5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Қазір үш қазандықтың екеуі тұрақты жұмыс істеп тұр. Бұл қаланы қамтамасыз етуге жеткілікті. Бүгінгі күні Шахтинскте 288 көпқабатты үй мен 56 әлеуметтік нысан бар. Соның 15-нің тұрғындарынан шағым түсіп, тұрғын үй комиссиясы тексеріс жүргізген. Төрт баладан үшеуі ауырып жатыр бүгін міне. Садикке де барған жоқпыз, сабаққа да барған жоқпыз. Суық, прям суық. А былтыр бұндай болмаған. Үйлер көбісі дайын емес. Мысалы, міне, 1 октябрьден бастап, атап етілген сезон басталатын, соның алдында ак готовности тапсыру керек. Жаз бойы ештеңе істелінген жоқ, көп, 10-15% недер істелінеді. Подвалдарында, стояк үйдерін, квартирының разводкалары, солар істелінеді. Біз жылуды әлі үйдің жанына апарамыз. Сол жерде счетчик тұрамыз тұр. Қазіргі 75-те 55. 75 прямой қартып, 55 келіп тұр.